ақмола облысында инвестиция көлемі 530 миллиард теңгеге жетті оның 435 миллиарды жеке инвестиция бұл туралы өңір басшысы президент қасым жомарт тоқаевпен болған кездесу барысында мәліметті. марат Ахмеджановтың айтуынша шаймақта бүгінде 154 жоба іске асып бір жарымын жұмыс орны ашылған жыл басынан бері өсімдік майы өңделген ет сөт, май ірімшік және сүзбе сияқты азық түлік түрлерін өндіру көрсеткіші артқан мемлекет басшысына және іргелес төмендетуге ықпал ететін агломерацияны дамыту жөніндегі жаңа кешенді жоспардың жобасы таныстырылды қосшы қаласы мен көкшетау қаласын бас жоспарын әзірлеу мәселесін баяндадық агломерация төңірегіндегі жасалып жатқан жұмыстарға көңіл бөлінді нақты тапсырмалар берілді оның ішінде ақмола облысындағы ауыл шаруашылық өнімдерін терең өндіу мәселесі инвестициялар тарту мәселесі және осы қысқы кезеңдегі халықты жылумен қамту мәселесі